Әйгілі Эйнштейн әлемде бал арасы қалмайтын болса, көп ұзамай адамзатта жойылады деп айтқан екен. Ғалымның бұл сөзінде шындық бар. Бал аралары адам өмірі мен жер шарындағы табиғат әлемінің тұрақты жалғасуына өлшеусіз үлес қосады. Бал аралары өсімдіктер мен жеміс-жидектердің гүлдерін тозаңдандырумен айналысады. Сондықтан біз жейтін азықтың үштен бірі бал арасының арқасында өсіп жетіледі. Қазіргі таңда аралар тозаңдандырған өнімдердің жалпы құны 265 миллиард долларға жеткен. Бұл жәндік жер бетін миллиондаған жылдан бері мекен етіп келеді. Оның 170 түрлі иіс сезетін мүшесі бар. Осындай ерекшелігінің арқасында аралар гүлдерді оңай табады. Бал арасы бір секундта 200 мәрте қанатын қағады екен. Сондықтан қанатының ызылы лезде естіледі. Олар тоқтамастан 10 шақырымға дейінгі қашықтыққа ұшады. Бір бал арасы орта есеппен алғанда өмір бойы жарты шай қасыққа жетер жетпес бал шығарады. Бір омартада патшайым, жұмысшы аралар және дрондар болады. Жұмысшылар, яғни аналық аралар, бал жинаумен айналысса, дрондар, яғни аталық аралар, жұмыртқаларды ұрықтандырумен шұғылданады. Ал патшайымның міндеті ұрпақ жалғастыру.